Айдын Мырза. Шатанс тұр жеріп. Айдын, қалыңыз алай? Жақсы, шүкір. Кездесулер? Е, жақсы. Бір-бірлеріңізді танып жүрсіздер, е? Әрине, әрине. Айтып беріңіздер енді. Қалай болды? Сіз айтып бер. Жақсы, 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 мен. Енді Жанна хан тіл байлығы мол болғаннан кейін енді көбінесе осы кісі әңгімеге жаңа инициатива осы кісі көбінесе алады. Мен енді көбірек тыңдап арасында ғана тыңдап отырамын. Енді жақсы біліп отырмын. Жаңа қырларынан Айта беріңіз, айта беріңіз. Енді мен айтатын болсам, енді Супермен әйел болса, ол тура Жанна ханым сияқты болар ма еді деймін де, өйткені бұл кісінің графигімен жақынырақ танысып, мен өте таң қалдым. Өйткені таңертең кешке дейін түсірілімде және де үш баланы біреусін биге, біреусін әнге, басқа да өнер саласына, одан келіп түн ішінде жаңағы қол өнері, кешеде біз кездесуден қайтқаннан кейін мен енді кішкене демалайын деп ойлап қайтып баратсам, бұл кісі мен қазір үйге барып жаңағы балаларымның сахналық костюмдарын тігемін деп айтты да, мен сол кезде таңғалдым. Сіз қай уақытта ұйықтайсыз сол кезде енді? Так что енді осындай енді біліп жатқан жаңалықтарым. Рахмет, мен ойламадым сіз олай айтады. Негізінде кеше енді неге бардық қой кинотеатрға, сол жақта балалармен болдым. Сосын бұл кісіге айттым, онда сол кинодан шыққаннан кейін кездесейік дедім. Сосын екеуміз отырып әңгімелестік. Сосын бұл кісі енді маған әлі жұмбақ болып тұр, былайша айтқанда. Өйткені мен өткендегі эмоцияларын кішкене түсінбей, бұл кісіден сұрадым да, сіз мен сөйлескен кезде олай сөйлеспейсіз, а неге келген кезде жаңағы басқаша болып кетесіз деймін да. Иә, енді анығы мен айттым, бірінші күні айтуға ұялдым негізі. Сосын неге екен, не деп жауап берді бұл кісі? Ол айтады, мен енді кішкене эмоцияға беріліп кететінім бар, бірақ сізді көрсем ондай әңгімелерді айта алмай қаламын дейді. Мен сосын менің мінезім қалай, сізді басып қоя ма, әлде сіз менен ұяласыз ба деп уже сұрақ қойдым да. Сөйтсем енді білмеймін, ол енді бүкіл халық көріп отырғаннан кейін мен енді былай қоғамда болып жатқан нәрсені айтып отырмын ғой дейді да. Енді ол жас, енді жастар ғой бұл жерде, сіздің жасыңыз уже келіп қалған. Кішкене енді ол кісілерден қарағанда сіз үлкенсіз, кішкене сабырға салмайсыз ба деп біраз енді ақылымды айттым деп айтсам өтірік айтпаймын. Бірақ бұл кісі сол жерде енді не, мысалы мінезін көрсетсе болатын еді ғой. Жоқ, мақұлдап, иә, енді мен кішкене артық сөйлеп қойсам кешірім өтінемін деп кешірім сұрап жатыр да. Бірақ мен айтып жатырмын, енді әр адамның өзінің ойы болады, бірақ енді аса жаңағыдай неге эмоцияға берілмеңіз, сабырға келіп отырыңыз деп қойдым. Білмеймін енді. Ары қарай енді өзі айтса. Ау, айтыңыз, айтыңыз. Білмеймін не айтарымды енді көбінесе. Не айтарыңызды білмейсіз? Ау, не айтарыңызды білмейсіз? Жалпы жақсы барлығы ойыңыздан шығып жатыр жаңа. Мен көбінесе сезімге көбірек үңілемін де, жаңағы сөз басқа нәрседен информацияны қарағанда интуитивно жаңағы тыңдаймын, ощущениема сенемін және де мен сезімдерім мені алдамайды деп үміттенемін. Тек қана сондай позитивный сезімдерге бөленіп отырмын Жанна ханыммен кездескен сайын. Өзім бірінші кездесуде де мында да студиядан өте үлкен стресс алып, оның алдында да келер алдында мен үш күн ұйықтамай қалай болады деп алаңда келдім да. И ұйықтамаған күйімде келіп мына жерде өте қиын жағдайда, жаңа социумның давлениесі бар ғой, соның бәрін әсерінен қатты бір сондай күйзеліс алып қалдым. Бірақ кешкісін кездесуге Жанна ханым екеуміз кездесіп және де әгі дастарханда отырып әңгімелесіп, свеча жаңа шам жанып тұр, Жанна ханым керемет өзінің дауысының тембрі де, айтқан кезде сөз мәнісі де, подачасы бәрі соншалықты әдемі. Жаңа қаншаға стресс алып тұрған немді бәрін жаңағы бір сәтте бір релаксқа түсіп кеттім да, керемет, өте
сондай бір қасиеттер бар енді. Екеуіңізде мәссіздер бір сөзбен айтқанда. Я қатысушылар, ну чон, сен не дейсің? Қош келдіңіз. Жанна ханым сұрағым бар. Жанна ханым, айтасыз ғой, сіз үміткер келген кезде бірінші балаларымнан сұраймын деп. Айдын мырза туралы бала шағаңыз не деп жатыр жалпы? Қандай ойда? Сізге сәйкес келеді ме екен? Жалпы олар білет, бұл кісінің келгенін, бірақ әлі мен өзім толығымен танымай отырмын ол кісіні. Ол мен былай кездескен кезде басқаша, бұл жерде басқаша болып жүр дедім да. И сондықтан әлі ерте ол туралы олардан сұрауға. Әлі мен толығымен бұл кісіні жақсы біліп отырған жоқпын негізі. Менде бір сұрақ бар. Жаңа ғана қалаулым бағдарламасына дейін YouTube арнасын көріп қалдым. Бір мәселе қозғалыпты. Бауыржанда қалдырды негізі. Егер әйелім ұл тумаса, онда тоқал алам деді. Бірақ өткен жолы сізге қарсы шыққан еді. Сіз тоқал алам деген кезде. Жалпы сізге мынадай сұрақ. Жанна ханымды таңдап келіп отырсыз. Бәрі жақсы болса, енді биологиялық жас дегенменен өзінікін алады. Бала сүйесіз бе, сүймейсіз бе, оның өзі екіталай. Сіз үшін ұрпақ жалғастыру, міндетті түрде ұл сүйу маңызды ма? Білуімше, екі қызыңыз бар. Енді ұл сүйу әр еркекке маңызды деп ойлаймын, бірақ кімдер жастар көп білмейді ғой енді. Мен өзім жағы медицина саласын, ғылым саласын зерттегеннен кейін мен ол туралы кішкене көбірек білемін да. Ол әйел, ұл бала өмірге әкелмеуі, ол мүлде әйелден байланысты емес. Оны сен 10 әйел тастасаң да, ол бәрі қыз туу мүмкін. Өйткені еркек пен әйел екеуі генетический различиесі X хромосома и Y хромосома. Әйелде ол мысалы үшін әйел теоретически ол еркексіз де бала құрсақ көтере алады. Ондай прецеденттер тарихта көп. Және де оның ең айқын дәлелі жаңағы Иса пайғамбарымыздың жаңағы анасы Мария, яғни. Кешірім сұраймын, жауабыңызды жарнамадан кейін жалғастыра аласыз ба? Жарнама уақыты келіп қалыпты. Өйткені жарнаманы көрсетуіміз керек. Содан кейін Жанна ханымның жауабын аламыз. Тағы да дайындаған қызықтарымыз бар. Алыстамаңыздар.